Нөстекбай Нұраймын. Ана тілім ақыл ойын тананың, ана тілден аламын. Ана тілі ардақты, ақ сүтінде анамның. Өсірген ой білімді, сүйем туған тілімді, мақсат етем әр сөзім, мәнін терең білуді. Бір кішкене қыз көшеде анасынан адасып қалды. Ол анасын іздеп бақырып жылапты. Оны көрген адамдар шулатты бастады. Сен жылама, біз сенің қазір анаңға алып барамыз. Сенің анаң қандай еді деп сұрапты. Сондан қыз жылап тұрып, сіз білмеусіз ба, мен